Bugün biz adaldık saatinde memleket kayratkere, kişi jüz biye, jeti şarğı turalı dala zañdarının negizgi avtorlarının biri. 25 yaşında barşa kişi jüz halkı bas biye etip saylağan Etike Bey turalı aytamız. Etike Bey özinin adaldık, ädildik, inabattılık, şeşendik hasiyettermen kazak halkının tağdırına zor ülüs kosta. Kazak halkının birliği nığaytuğa ülken ülüs kosqan memleket kayratkere. Әлем тайпасының төрт қара руынан Әмір Темірдің бас кеңесшісі Ораз қажының 5-ші ұрпағы бүкіл парсы, өзбек, қырғыз, қазақ жұрты Сенес Буа атаған Сейітқұл әулетінің 3-ші ұрпағы Қоқанға хан болған Ақшаның немересі Самарқан әмірі болған Жалаңтөс Бахадүрдің немерелесі туысы Әбілқайыр ханға дейін кіші жүздің сөзін ұстаған қазақтың биі Шешендік қасиетінің ерте танылуына әкесі Байбек пен Босуақ бейдің ақпалы тиеді. 7 жасынан аталары Ақшахан мен Жалаңтөс Бахадырдың тәрбиесінде болады. Ол Самархандағы Ұлықбек, Тілләкәри, Шердор мердеселерінде оқыған. Дін, құқық, аспан әлемі, жағарапия, тарих, математика бәндерін, Шағатай, өзбек тілдерін меңгеріп шығады. Медресені тәмамдаған Әйтеке туған ауылына оралып, әкесімен ел басқару істеріне араласа бастайды. 21 жасында Бұхара мен Самарқан төңірегіндегі қазақ, өзбек, қарақалпақ құрама жұртының бас биі болды. Ал 25 жасында барша кіші жүз халқы оны бас би етіп сайлайды. Әйтеке Салқам Жәңгірдің баласы Тәукені хан етіп сайлауға атсалысты. Алғаш рет ресми түрде айрықша құқықтық хан кеңесі сайланды. Әйтеке кіші жүздің атынан осы кеңестің мүшесі болды. Осы кезде бұрынғы қасым салған қасқа жолдың, есім салған ескі жолдың заман өзгерсе орай, кейбір тұстарының ескіруіне байланысты 1684 жылы Тәуке хан, Әнет баба, Соқыр абыз, Майлы, Төле, Қазбек, Әйтеке тағы да басқа билердің қатысуымен 7 жарғы қабылданды. Бұл заңдар жинағы қазақ қоғамындағы феодализмді нығайту бағытында маңызды рөл атқарды. 7 жарғыда Әйтеке ұсынған баптардың ішінде сүйек құны, өнер құны белгілі. Әйтеке шешендігімен, қара қылды қақ жарған әділдігімен бірге жоңғарлармен болған ұрыстарда қол бастаған батыр. Ел аузында Әйтеке би айтқан билік, шешендік сөздер, толғаулар, баталар көп сақталған. Ол туралы аңыз әңгімелер мен жырлар да жеткілікті. Биді халық айыр тілді Әйтеке деп атаған. Әйтеке би қайтыс болғаннан кейін Нұрата тауы маңын мекендеген төрт қара ауылдарының көпшілігі сыр бойына көшіп кеткен. Әйтекенің өзінен тарайтын 6-7 ұрпақтары мен аталастары Қызылорда, Ақтөбе облыстарында бірқатары Өзбекстан Республикасының Науаи облысындағы Нұрата ауданында тұрады. Ақтөбе облысының бұрынғы Қарабұтақ және Комсомол аудандары біріктіріліп, қазір Әйтеке би ауданы деп аталады. Ақтөбе қаласы мен бірсыпыра аудан орталықтарының көшелеріне Әйтеке би есімі берілген. Ақтөбе қалалық әкімшілігі алдындағы сән алаңға Әйтеке бидің ескерткіші орнатылған.